Кеш жарық атам екен даңқы үшін, отаны мен халқы үшін ерінбей еңбек етер аптал азаматтарын ардақтаудан кеш қалмайтын көрермен. Сіздермен бірге ақиқат пен өткір ойдың жолдасы. Кеш қалмаңыздың пікірталас ордасы. Ақ шапаны жамылып, аса таяқ ұстанған, ел үшін шарқырып, күллі әлемді шарлаған. Бір алласы аузында аттан оның ұраны, Амантай қажы ұлт үшін еш аянып қалмаған. Қайсарлық пен батырлықты үлгі етіп, халық сан көбейтуге үндеп жүр. Мұндай жігіт қазағымда болмаған, білмейтіндер Амантайды күндеп жүр. Отан сүйгіштікті дәріптеумен қатар, әлем тыныштығы үшін өзіндік үлесін қосып жүрген Амантай қажыны елімізде танымайтын адам кемде кем шығар. Олай болса, қайраты қайтпас ақсақалдың қадірін біліп, еңбегін бағалай алып жүрміз бе? Мүмкін Амантай қажы сіз үшін аңыз адам шығар. Ендеше қазақтың Омар халифа атанған, ұлт жанашыры туралы көбірек біліп, кеңірек танысқыңыз келсе, басқа арнаға бармаңыз, еш алысқа бармаңыз. Бұл туралы сөз қозғайтын кеш қалмаңыз. Сонымен ортаға алғаш қонағымызды шақырсақ, бұл кісі біздің бүгінгі қонағымызда, тақырыбымызда атаңызға айналған Амантай қажы Асылбек. Қанеке аға, студиямызға қош келдіңіз. Амантай қажы Асылбек, аттан қазақ атқа мін, тоқал алар тусын күн. Ал аға, өзіңіз жөнінде, отбасын жөнінде айта кетсеңіз. Бисмиллахиррахманиррахим, Аллаху акбар. Біз енді он рет қажы болған екен, аса қайырымды, мейірбанды Алланың атымен бастаймын. Менің анам зор әулие болған, бұл оңтүстік білет, аты Құлтымас. Қоңыратта Түркібай деген батыр болған, Қарагөсер руынан туған немересі Құлтымас, анам менің марқұм. Жетінші ұлы болам, жеті ұл туған. Әжем Найман, Қабанбайдың шөбересі, Ережеп әжем, менің бабамның, Асылбек атамның төрші тоқалы болған. Ережеп әжем 99 кеп қайтыс болды. Ал өзім руым қаңлы, шаншықлы қатаған. Бабам Тұрсықан Ташкетте 4 ғасыр бұрын хан болған. Өзімнің 7 балам бар, баланың арқасында жақсы бәйбішем бар, Клара деген кіші жүзден, Тамар руынан 10 немерем бар. 10 немерем бар. Менің үлкен қызым Бибігүліні сөзбен жеткізе алмаймын. Жақсы көргенде қазір көрсетсе, көшеде 25-тегі қыздай. 3 баласы бар. Айман, оны сөзден жеткізе алмаймын. Бәрекелді. Қажеке, енді мынау қазіргі кезде немен айналысып жүрсіз? Өйткені халық сізді аттан деген ұранмен жақсы таниды. Қазіргі кезде немен айналысып жүрсіз сонда? Біз қазір енді біздің Қазақстан туын, ислам туын, бейбіт туын, дүниенің төрт бұрышында Алланың арқасында пайғамбардың ізімен имам, ислам туын, бейбіт туын 28-ді көтердік қой. Енді имамды қазақи ұлтшанды елімізге, жерімізге, ана тілімізге, қазақ халқының мемлекетіне ие болып, 50 миллион имамды мемлекет құру. Имамды мемлекет деген ол не? Ол нағыз Алланың берген орнында, пайғамбардың ізімен, онда коррупция жоқ, мафия жоқ. Біз ана тілімізге, туған жерімізге, ислам дініне ие боламыз. Мына жаман бәлелерің бәрі жоқ болады бұйырса. Қазір жаман бәле жаман болып тұр ғой. Жаман бәле сонда не жаман бәле болады? Біздің мына қазақ халқымыз өте қаһарман батыр халық, дүниежүзі қазір біледі. Оны біздің президентіміз де өзінің үлесі қосып жүр ғой. Нұрекең аман болсын. Аға, сөзіңіз аузында мақсаттарыңыз қаншалықты жүзеге асырып қойған жаңағы? Одан жалайын, ол енді иманды мемлекет құру деген, ол бір күнде, 10 жылда болмайды. Мен мысалы үшін біз иманды мемлекет Семей полигонын қолға жаптық қой. 2 миллион бізді қазақ мұсылмандар қолдады. Оны үшті бірінші құрметті мүфти Ретбек қажы менің айтуыммен, менің батаммен полигонға барған. Мен оны неге айтып отырмын? Мына шеруге Қазақстан полигон жауына 200 мың адам тік тұрып, мені бірге қолдап жүрді. Оны оның бірінші бастаған, біздің қазақ халқының, Қазақстанның мақтанышы, дүниенің керек болса, ең үлкен сүйікті ұлы Олжас Сүлейменов ағамыз, Омар ұлы. Оның Фатима анасы 95-ке былтыр келіп қайтыс болды, мені туған баласындай қарсы алды. 95-тегі Фатима анамыз. Мені балам, айналайын, мені Олжас саған тапсырам, сондай ақ көңіл көп жерге кетіп қалады, сен сақтайсың деп. Бұл неге Олжас айтып тұрмын? Біздің қазақ халқында кәремет жігіттер бар.
әулие батырлар болған. Біз дүниеде ешкімнен кем емеспіз. Қазақ халқы аса қайырымды, мейірбанды, қонақшыл, бауырмашыл, батыр халық. Бәрекелді. Бәрекелді. Мынау енді көбінесе елдің арасында сіз аттан деп, болашақ Қазақстанды иманды елге алып бара жатсыз. Бұл сіздің бір әрекетіңіздің бірі. Ал бүгінгі күні сіз көп жерде, көп телеарнада болсын, ортада болсын, Қазақтың нағыз жігітімін деп кеудені кере қарып, керемет сөзді айтасыз. Ал сонда сіздің ойыңызша, Қазақтың нағыз жігіті қандай болу керек? Мына менің бабам, мен жай айтып отырмын, хан болған Ташкент тұрған. Менің атам, Асылбек атам, 70 жасында оның 12 қызы болған екен, бірінші әйелінен. Екінші әйелінен тағы 4 қыз болған. Наған асқанды, үшінші әйелінен тағы 3 қыз болған. Бұл мен ұлсыз кете бөдеп, менің асында қатам. Міне, оның бабасы Адай деген батыр болған, бұл оң түсік білет. Бұқар жырауда бар. Сол 70 жасында өзі жігіт сезімі кегені кейін, Ережеп деген найманы қызын алады, 17 жасар қыз. Содан екі рет егіз, бүгін қалай айтуға болады, егізді балалар болады. Бәрекелді. Мына сұрақтан сұрақ туындайды қажеке. Жалпы енді айтып отырсыз ғой, ата бабам сондай керемет сезімге толы, күш қайраты тасыған сондай бабалардың бірі болған деп. Ал енді сіз өзіңіз көп әйел алуға қалай қарайсыз? Мен көп әйел емес, әйел деген сөзді айтпау керек, қыз алу керек. Біреудің әйелін алу деген ол ұпай, оңбаған нәрсе. Ол қыз болу керек. Бұзылған ортасында бұу дейді, ол болмайды бізге. Қажыға, қаза, бұл жігітке. Бұдан жаман сөзді шығып кетеді айналайын. Сонда 20-ға дейінгі қызды алу керек сіздің ойыңызша? Жоқ, ол бұйырғаны болады айналайын. Аға, өзіңіздің тоқалыңыз бар ма? Жоқ. Әлі жоқ. Бірақ үйге, мен ана газеттер беріп жатыр ғой, мен 7 газет шығардым. Мен үйге келген қыздар, әке шешесімен, ағасымен келіп, осы қызға қара, аттарын айтпаймын, ол сарағашты қыздар керек болса. Мұны аласыз ба, алмайсыз ба, қыздар өзіңді көрсетеміз деп, олар тірі, қазір Алматыда тұрады. Енді олар иманға келмеген. Сол оғылдар, әжепті оғылдар. 18-19-да. Мен аттарын айтсам қазір көп. Өзі де менің қасында жүрген аттарының нелері бар. Ербол жапышып деген Шымбеттің корреспонденті мен оған қазақшатқа жағдай жасап, үйімде тұрды, ол көрді, қанша қызы келеді. Аға, өзіңіз тоқал алғыңыз келе ме? Қанша тоқал алғыңыз келеді? Енді бұл қыздарыңыз ба, сіздің тоқалдарыңыз ба? Қалай білетін боламыз? Енді кейіп атыр өтінішпен өзіңіз алғыңыз келе ме? Мәжіл, бұлай, бұл жерде асықпай, бұл ойыншық емес, бұл бір күлкіге не емес. Қазір қазақ халқының жағдайы белгілі айналайындар. Мен оны айттым, 1,5 миллион гектар семей полигонда зардап шеккен, уланған. 1,5 миллион қазақ азаматтары ауру. Бұл сөзсіз. Қазір 500 000 қазақ қыздары 25-тен 45 кешкен 200 отыр. Неге десе, біздің 1 миллион қазақтың еркектері, жігітсі бақтары жігіт емес екен. Бұны ақиқат айту керек. Мен бұны неге айтып отырмын? Біздің мақсатымыз иманды мемлекет құрғанда әр қазақты қызы ана болу керек, отау тігу керек, бала сүю керек. Әңгіме сонда қазір 500 000 қазақ қыздар күйге шығамай тұр. Кім оларды алады? 25-те 45-ке. Мен ана 18-19-да аптығам жоқпын. 25 бұл статистика дан дейлер. Ал енді сіздің отбасыңыз осыған қарсы емес пе, бәйбішеңіз? Сүйген жарым бар дедіңіз тоқал алуға. Менің әйелім ол оңай әйел емес. Ол аттан Амантай қажының жұбайы аман болсын, ол жетім өскен. Менің анамның ең үлкен бата алған келіні. Амантай айналайын сен жігіттің 10 келіншек ал, тек менің кроватым алып келме дейді. Қорада үй салып тұрады дейді. Бәрекелді. Оны кейін. Дұрыс екен. Оны кейін менің қыздарым Бибігүл, Айман, Дәулет азаматтардың айтып отырған 10 немерем бар. Солардың көзінше менің қыздарым қолдайды. Қыздарым қолдайды мені, қарамет. Менің қыздарым, мен Айман қызым, айналайын үй салып берем, көкі қашаларсын деп отыр. Менің Айман деген қызым көз тимесін математиканы, магистр. Англияда, Берлинде, Лондонда, Парижде сабақ береді ағылшындарға. Сізге тоқал болам деген қыздардың ішінде басқа ұлттың азаматтары бар ма? Бар, бар, одан рас. Маған мына сотқа телефоныма да ол көргіздер, үйге әртүрлі ұлттан келеді. Бір орыстар сіз блаженный дейді, сіз сондай сізден дейді, оны былай мен ойыншы, енді оны бәрін айта берген болмайды, сол бірақ көп. Фархат, енді көрермендеріміздің назарын Амантай аға жөнінде әзірлеген арнайы көрінісімізге аударсақ.